Наурыздың 31-і күні 5 аудан мен қалада мәслихаттың шығып қалған 10 депутатының орнына сайлау өтеді. Тіркеу басталғалы облыс бойынша 43 үміткердің кандидатурасы ұсынылды. Оның 21-і партиялық тізіммен қалғаны өзін өзі ұсынушы. Дегенмен 9 кандидат арыз жазып, кандидатурасын қайтарып алған. Сонымен қатар келесі айда аймақтағы 4 селолық округте әкім сайлауын өткізу жоспарда. Бүгінгі таңда олардың үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Үгіт-насихат жұмыстары 30-шы наурыздың түнгі 12:00-де аяқталады. 30-ы тыныштық күні, 31-і күні дауыс беру күні. Жалпы осы сайлауды өткізуге республикалық бюджеттен 168 миллион теңге қаржы қаралды. Оның ішінде биылғы жылы үміткерлердің жаңа кандидаттардың шығындары 425 мың теңге ақшаны құрайды. Бұдан басқа енді 7-ші сәуір күнге облысымыздың 4 ауданында 4 селолық округ әкімдерінің сайлауы белгіленді. Бүгінгі күні сол 4 селолық округ әкімдеріне үміткерлерді ұсынудың соңғы күні, бүгін сағат 18:00-де аяқталады.